Джиро д'Италия көп күндігінің жеңімпазы. Астана вело шабандоздары бүгін елордаға табан тіреді. Есімдер әлемге танымал Фабио Аро, Микель Ланда, Пауло Тиралонга, Андрей Зейц пен Александр Винокуровты жұртшылық қошеметтеп қарсы алды. Спорт сүйер қауым өздері құрмет тұтатын вело шабандоздармен емен жарқын әңгімелесіп қолтаң балды. Мен мұнда велоспортты жақсы көргендіктен келдім. Фабио Ару, Микель Ланда және Александр Винокуров сынды жұлдыздармен кездесу мен үшін үлкен бақыт. Біз олардан үлгі алғымыз келеді. Қалай дегенменде велоспорт спорттың керемет түрі. Винокуров осы салаға ерекше серпін берді. Қазір велошабандоз боламын деушілердің қатары көп. Біз алтын спорт мектебінде екінші жыл қатарынан жаттығып келеміз. Тартысты сайыста испандық Микель Ланда жасында жарқырады. Ол екі кезеңде де қарсыластарын қапы қалдырып, байрақты бәсекеде сәтті өнер көрсетті. Нәтижесінде Астана жалпы командалық есепте көш басына шықты. Мен Қазақстанға алғаш рет келіп тұрым. Бұған дейін Миланда болған едім. Онда Экспо 2015 көрмесін тамашалап, Қазақстан павильонына бас сұғып керемет әсер алдым. Мен Қазақстан жайлы көп білгім келеді, сондықтан да жиі келіп тұруға барымды салатын боламын.